Анау қазақ сүйреп жүрген арбаны. Енді қайтсын, басқа жолы қалмады. Сол жігітпен көрдіңіз бе сөйлесіп, әнші болу шығар мүмкін арманы. Анау қырғыз сол қазақтың басшысы, басшының бар жаманы мен жақсысы. Ол басшыға өз жерім деп секірсең, жетіп келер қазақ тәртіп сақшысы. Анау қазақ қызын көріп тұрсың ба? Көз жанары тұнып тұрған тылсымға, официант боп зырылдап жүр кафеде, ондай қызды өзге керек қылсын ба? Анау түрік қожайыны кафенің, арқасында Сәке менен Бәкенің. Сол аруды аяп тұрмын, қызы ғой, қаны қазақ, ана менен әкенің. Анау қазақ ішіп жүрген көшеде, бүгін ішсін, солай ішкен кешеде. Неге құйды Орекеңнің сусынын, бабаларым қымыз ішкен кесеге? Анау орыс өз тілінде ұғатын, бір дүкенде саудагер боп тұратын, оған келген мына біздей қазақтар аз уақытта орыс болып шығатын. Қайда қазақ саралмаздар секілді, ұлттар басқа шығып жатыр не түрлі. Осыларды көре тұра айнадан, көруге де ұяламын бетімді.